Сәлеметсіңдер ма, қымбатты оқушылар. Біз бүгін жаңа нұсқаны талдаймыз. Бірінші сұрағымыз. Популяциядағы туу мен өлім арасындағы айырмашылық. Бірінші популяцияның не екенін анықтап алайықшы, балалар. Популяция дегеніміз өзінің тұрақты ареалы бар. Немесе белгілі бір аумақта тіршілік ететін бір түрге жататын даралардың тобын не деп атаймыз? Популяция деп атаймыз. Популяцияның бірнеше көрсеткіштері бар. Соның бірнеше көрсеткіштеріне тоқтала кеткім келіп тұр. Бірінші популяция саны. Бұл популяция саны дегеніміз популяциядағы даралардың санын популяцияның саны деп атаймыз. Енді өсім қарқыны деген бар. Популяцияның өсім қарқыны. Популяцияның өсім қарқыны уақыт бірлігіндегі өсім болады. Ал популяция тығыздығы дегеніміз не? Ол аудан бірлігіндегі дара санын популяция тығыздығы деп атаймыз. Ал бізден сұрап тұр. Популяциядағы туу мен өлім арасындағы айырмашылық. Туу мен өлім. Сонда бұл өсім деп аталады балалар. Сонда туу саны. Туу саны, өлім саны. Тең болады қайсыған популяция өсімі. Популяция өсімі. Екінші сұрақ. Екінші сұрақ, липазаның қызметінің белсенділігін арттырады. Липаза дегеніміз не? Липаза деген фермент. Ол майды, май қышқылы және глицеринге шейін ыдыратады. Естеріңде болса, өткен сабақта біз липаза туралы айтқанбыз. Липаза туралы айтқан кезде панкреатин сөлінің ең басты ферменті липаза дегеніміз. Енді осы липазаның қызметінің белсенділігін арттырады. Біз асқорыту ферменттерін өткен сабақтарда өткеміз болар. Пепсин нәр уыздарды ыдыратады. Амилаза көмірсуларды ыдыратады. Сонда липаза майды ыдыратады. Бұл жерде сілекей, ұйқы безі, өт сөлі, тоқ ішек, инсулин деп беріліп тұр. Бұл жердегі дұрыс жауап балалар өт сөлі болады. Негізінен өт қышқылдары бейтарап майларды ұсақ тамшыларға ыдыратады. Осыны біз эмульгация деп атаймыз. Үшінші сұрақ. Енді үшінші сұраққа былай деп беріледі. Кез келген тірі ағзаларға тән ең кіші құрылымдық бірлік. Ал енді біз ағза, иә? Мен организм. Біздегі ең кіші құрылымдық бірлік ол жасуша. Жасуша дегеніміз не? Жасуша дегеніміз тірі ағзалардың құрылымдық қызметтік бірлігі. Осыны біз жасуша дейміз. Әрине, бұл жерде бізге беріліп тұрған мүше, жасуша, органоид, ядро, ұлпа дейді. Бұл жерде әрине жасуша. Жасушаны зерттейтін ғылым не еді балалар? Жасушаны зерттейтін ғылым цитология болған. Төртінші сұрақ бізге былай деп беріледі. Қозған жасушалар арасында жүйке импульсін беру қызметін атқарады. Дендрит, потенциал, синапс, липопротеид, миелин. Ал енді балалар, бұл қозған жасушалар арасында жүйке импульсін беру қызметін атқаратын бұл синапс. Сонда дұрыс жауап синапс. Синапсты есімізге түсейікші. Синапстар бізде неше түрлі болатын еді? Бізде үш түрлі синапс болатын. Бірінші нейрон аралық. Нейрон аралық синапс. Екінші бұлшықет синапсы. Үшінші секреторлық синапс.
егерде нейрон мен нейрон болатын болса, ол нейрон аралық. Бұл нейрон мен бұл шығыт, ол бұл шығыт синапсы. Егерде нейрон безді жасуша болса, ол секреторлық синапс. Безді жасуша өзіне секрет бөлет балар. Сондықтан оны секреторлық синапс деп атайды. Бесінші, тағы да жүйке жүйесі туралы сұрақ келіп тұр. Нейронның негізгі қабылдаушы алаңы. Балар, нейрон дегеніміз олы жүйке жасушасы. Нейронның өсінділері бар. Қысқа өсінділерін дендриттер дейді, ұзын өсіндісін аксон деп атайды. Ал негізгі қабылдаушы алаңы ол жерде дендриттер. Дендриттер. Дендриттер дегеніміз, балар, бұл нейронның қысқа өсінділері. Дендрология деген биологияда ағаштарды зерттейтін ғылымды дендрология дейді. Дендрон – ағаш деген сөз. Ағаштың бұтақтары сияқты олар көп қысқа болғандықтан дендриттер деп аталады. Енді нейронның өзінің бөліктері болады. Бұл қабылдаушы, сонда қабылдаушы қайсы болды? Қабылдаушы – дендриттер. Қабылдаушы – дендриттер. Ал енді екінші, сонда нейрон денесінің мембранасы және дендриттер қабылдаушы алаңды құрайды. Екінші, интегративті. Ол дегеніміз аксондық төмпешікті дене. Дене. Үшінші хабарлаушы. Бұл дегеніміз аксон және аксондық төмпешік. Міне балар, сонда дендриттер дегеніміз ол нейронның қабылдаушы алаңы болып табылады. Осы дендриттер мен нейронның денесінен қандай зат түзілетін еді? Сұр зат түзілетін еді. Аксон талшықтарының жинақталуынан ақ зат түзілетін болған. Міне балар, біз бүгін 5 сұрақты талдадық. Оның екеуі бізде жүйке жүйесі туралы, популяция туралы, жасуша туралы білімдерімізді жетілдірдік деп ойлаймын. Сабақ түсінікті болған шығар сендерге. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.